Саламатсыздар ма, құрметті отандастар. Сіздермен бірге мен Заманбек Тілеулиев. Қазіргі уақытта экономикамыздың әлсіздігі, ол саясаттың осалдығы салдарынан. Бұл кезең халық үшін үлкен ауыртпашылықтар туғызуда. Егер Назарбаев билігі мына алда айтылатын реформаларды орындаған болса, қазір коронавирустың салдарынан болып жатқан және болатын дағдарыстан халқымыз әлдеқайда оңайырақ өтер еді. Халықтың әл-ауқатын экономикалық және әлеуметтік тұрғыдан жақсарту үшін төленетін жалақы жұмсалатын шығындарға сәйкес болу керек. Ол үшін бюджетті ұлғайту және халық әл-ауқатын көтеруге бағытталған Қазақстан демократиялық таңдау ұсынған мына қадамдар жасалуы тиіс. Қазақстан демократиялық таңдауы билікке келген соң, біз бірден мұнай-газ компаниялары жұмысшыларының жалақысын заң жүзінде $1000 кем болмайтындай етеміз. Ал орташа төленетін ең төмен жалақы $1500 шамасында болады. Яғни кем дегенде орташа жалақы 500-600 мың теңге болады. Сонымен қатар біз заң жүзінде тек мұнай-газ компанияларында ғана емес, тау кен өндіру және металлургиялық компанияларында да жалақы мөлшерін көтеретін боламыз. Ең төменгі жалақы $1000 кем болмауы тиіс. Көпшілік ондай мүмкін емес, ертегі деп ойлайтын шығар. Алайда мысалға Канада мен ақш елдерін алатын болсақ, оларда мұнай өндірудің өзіндік құны біздің елден әлдеқайда жоғары. Соған қарамастан олардың жұмысшыларының жалақысы $10000 шамасында. Біздің мұнайшылар алатын жалақыдан әлдеқайда көп. Экспортталатын пайдалы қазбаның барлығы әлемдік нарықта бір бағамен сатылады. Алайда бір бағанымен сатқанымен, экспорттық компаниялардағы жұмысшылардың жалақыларындағы айырмашылық өте үлкен. Осындай айырмашылықтың себебі ол экспорттық өнімдерді сатудан түсетін пайданы Назарбаев пен оның айналасындағылар өз қалтасына жымқыруының салдарынан. Біз сол мұнай мен газдан түсетін пайданы сол компанияларда жұмыс жасайтын жұмысшылар пайдасына бөлетін боламыз. Қазіргі таңда мұнайшылар мен тау кен компаниялар жұмысшылары айлықтары шамамен 150-160 мың теңге. Ал енді өздеріңіз ойланып қараңыздар. 400-600 мыңнан қанша салық түседі, және қанша салық 150-160 мыңнан түседі. Яғни экспорттық компанияларда жалақыларды көтеру арқылы біз бюджетке түсетін салық мөлшерін де ұлғайтамыз. Оған қоса шамамен 500-600 мың теңге алатын жұмысшылар ол ақшаны ел ішінде жұмсайды. Киім алады, жиһаз алады, азық-түлік, пәтер, көлік алады. Демек елімізде сатып алу қабілеті мен жеке кәсіпкерлер табатын пайдасы да ұлғая түседі. Жеке кәсіпкерлердің табатын табысы көбейген сайын, олар өз жұмысшыларына да жалақыны өсіре алатыны сөзсіз. Оған қоса табысы көбейген жеке кәсіпкерлердің мемлекетке төлейтін салығы да әлдеқайда ұлғая түседі. Жеке кәсіпкерлік саласында мұнай, газ және кен компанияларында жалақыны көтеру арқылы бюджетке түсетін салықтың арқасында біз бюджеттік саласындағы қызметкерлердің жалақысын $1000 шамасына көтер алатын боламыз. Бюджеттік саладағы қызметкерлердің жалақысын көтеру арқылы біз ішкі нарықта жұмсалатын ақша мөлшерін көбейтеміз. Жоғарыда айтып өткендей, сатып алу қабілеттіліктің өсуі бұл жеке кәсіпкерліктің дамуына үлкен үлес қосатын өте маңызды фактор. Сондықтан экономиканың жаңғыруы үшін, халық әл-ауқаты жоғарылату үшін жасалатын басты реформалардың бірі ол экспорттық компаниялардағы жалақы мөлшерін заң жүзінде жоғарылату. Міне осы реформалар егер кезінде жасалған болса, дәл қазіргі таңда халқымыз қатты қиналмас еді. Ата-бабамыз қалдырған мұрадан түсетін табысты халыққа үлестіру арқылы біз өркениетті елдер өмір сапасына сай өмір сүре алатын боламыз. Бұл жағдайды өзгерту тек халықтың қолында. Назарбаев пен оның айналасы кетпей, билік халық қолына көшпей, жоғарыда айтылған экономикалық маңызы жоғары реформалар ешқашанда жүзеге аспайды. Келесі бағдарламада мен сіздерді экономикалық және әлеуметтік реформалардың басқа да қадамдарымен таныстыратын боламын.
Сіздермен болған мен Заманбек Тілеулиев. Заманай бағдарламасы сілтемесімен жақындарыңызбен бөлісуді және де біздің YouTube-тағы штаб ДВК арнасына жазылуды ұмытпаңыздар. Бұл халық білуі тиіс ақиқат бағдарламалар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Белсенді болыңыздар. Алға Қазақстан!